Қанына қамшы салдырмас, айлаға ешбір алдырмас. Бұзалмас дұшпан қамалында, жолдасын жаудың алаңында қалдырмас. Қуаты тасқан ер жігіт, құлашын жайыр кең қылып, қырандай қанат керетұғын, қарсыласқанды жеңетұғын жер қылып. Тарихқа толы өткені, тамыры терең көк бөрі, қайраты найзадай, жігері жасын найзағай. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында, жүректе намыс от барда, тайсалмай түстің көкпарға. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында. Шап! Көкпарда жұлқып алысқан, жаралған рух пен намыстан, жұдырығымен уыстаған, алаштың ұлы туыстаған арыстан. Тулақпен доптай ойнаған, қайсарлық қанда қайнаған. Салым салсаң алдыңда қазына, берілме азамат. Ей! Тарихқа толы өткені, тамыры терең көк бөрі, қайраты найзадай, жігері жасын найзағай. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында, жүректе намыс от барда, тайсалмай түстің көкпарға. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында. Шап! Тарихқа толы өткені, тамыры терең көк бөрі, қайраты найзадай, жігері жасын найзағай. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында, жүректе намыс от барда, тайсалмай түстің көкпарға. Жемісі бүркіт қияғында, жеңісі тұлпар тұяғында. Шап! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم يا حجتنا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Teala оқылған Құран-ы Кәрім аяттардан қасыл болған сауаптарда әуелі Адам ата Хауа анамыздың рухтарына, Хазиз пайғамбар Расул Икрам саллаллаху алейхи уассалам рухтарына, күн шығыстан күн батысқа дейінгі барлық дұғаға мұқтаж болып жатқан мәрхүм мәрхүмалардың рухына, осы ержан ағашымыздың шаңырағында барлық дәметкен ата бабаларының рухына бағыштап, Аллах Тағала Өткенде өз рахметің алып, азиз пайғамбар Расул Икрам саллаллаху алейхи уассалам шапағатын нәсіп етіп, оқылған Құранның нұрымен қабірлерін нұрландыр. Я Раббым, мына көкпар шауып жатқан балдарымызды сүріндірмей үйлеріне аман есен оралуын нәсіп ет, барлығы салым болып қайтуын нәсіп ет. Аллах тағала қазақты тойдан айырмасын. Аумин, Аллаху акбар. Қажеге, қани қаза. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ерекеме той құтты болсын. Аллахумма раббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан-нар. Аллахумма салли аля саййидина Мухаммад. Ла хаула ва ла қуввата илля биллахил алийил азим. Би рахматика я архамар рахимин. Жақсылық болсын. Аллаху акбар. Амин. Жеңіс аға, айтатыныңыз бар ма? Бұл жерде айтатын нәрсе жоқ, просто мына жерде қонақтар келіп қалыпты, бір екі қонақтар. Бұл жерде біздің өзіміздің тәртібімізді білмейтіндер бар, білмегендер біліп алсын. Бұл жерде ат айналдыру жоқ, жетектеу жоқ. Біреуіңе біреу боқтап сөйлеуге болмайды. Шешең болатын болса, оны праваң болатын болса, басқа жерде боқтайсың. Праваң болса да болмайды бұл жерде. Мына жерден жігіттер, одан кейін қазір мына жерден 4 пар пар болады, 4 пар болады. Ол жерге 2005-тен 2006, 2010-ға дейін шабады. Қалғандары сәл тамаша қылып тұрасыздар, одан кейін жаппай шабамыз. Түсіндіңіздер ма, жігіттер? Той құтты болсын, Ереке. Әбен ағамыз келген еді, Әбен ағамыз қайда екен бір бата беріп. Әбен аға, Әбен аға, кел батаңызды беріп беріңіз. Маған керек емес. Елдер мынау ниетің қабыл болсын, Құда қаласа. Мына аттар сүрінбей, шағынбай, мына көкпар шауып жатқан балалар аман есен үйіне жетсін, ниетің қабыл болсын. Аумин, Алла. Ал, жігіттер, көкпар бастайық. Арғы мәреге, мына Ғани қаз ағаларыңыз қарайды, бергі мәреге осы Жеңіс ағаларыңыз қарайды. Сол ағаларың не айтады, сол болады. Жігіттер, бір нәрсені мына той басталмай деп теге-теге айтып кетейік. Шабандоздар, мергеге руларды айтып тұрмаңдар, рулардың біреуін айтпаймыз. Ауылдарыңды айт, ауылыңда. Жүрегіміз қазақ деп соқсын болды. Бәріміз бір атаның, бір қазақтың баласымыз, сондықтан ауылдың атын шығарыңдар, палуандар. Ат айналдыру жоқ, жетектеу жоқ. Нелерге келіп жылап тұрма? Ауыт болмайтын болды. Ауыт болмайды, бірақ мәшеге жақындағанда сәл тоқтатасыңдар. Қаншадан айдаймыз, қанша салыңдар қаяқта? Тоқта, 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 сен әрекет қылма. Жинау. Жастарға ғана 4 пар салым. 2. Әрекет қыл, 1000 теңге бар боласың, 1000 теңге келіп аласың. Жақсылап салыңдар енді. Көкпар көтеріліп кетті. Жабыл жақсылап, торт қорқпа. Көтер қоймыз ғана. Көкпар көтеріліп кетті. Жақсылап тартыс шығыңдар, жігіттер. Мынау төбелерінің бұрын түсіріп жатыр. Осы жақсылап тартыс шығыңдар, ертең атын атап жазып, ютубқа салып отырамыз. Ел танитын болады. Көкпар түсіп қалды. Көкпарды тартқанға арнайы салым бар. Тартып жұлып алыңдар әдемілеп. Қорықпай ешқайсынан. Төбелеріңмен жақсылап дрон түсіріп жүр. Кім тартып жұлып алса, соны ертең интернетке саламыз реклама қылып, жігіттер. Палуандар естімей қалды демеңдер. Кімнің аты? Кәрім көкеміздің баласы Сабыржан палуан өзінің әкесінің атымен тастады. Салым құтты болсын. Бүгінгі тойдың алғашқы салымы. Баруын белгілі кәсіпкер Кәрім ағамыздың баласы Сабыржан әкесінің атымен тастады бүгінгі тойдың алғашқы салымын. Қайту әлі келген жоқ, келмеді. Жабыл. Көкпар түсіп қалды. Жоқ, ауыр емес көкпар. Көкпар жақсы. Көкпар жерде жатыр, әлі қайсысы, ешқайсысы көтерген жоқ, көкпар әлі жерде жатыр. Қай-қайсысын болса да сол жерде ең мықты палуан алады енді. Үлкендер араласпаңдар. 2006, 2007, 2008 жастар. 2006 емес, 2007, 2008-дер. 2006 болмайды. Алдыңғы буын ағаның өкшесін басып, жолын қойып, болам деген баланың бетінен қақпа, белін бұ дейді. Бетінен қаққандай қылып емес, белін буғандай қылып, олжамша кішкене балдарға көтеріп-көтеріп жібердер. Тақымына көкпардың терісі сіңсін әбден. Бүгінгі бүлдіршін ертең кім болатын кім білсін деген. Ертең осы ауданымыздың атағын шығаратын палуандар болсын. Міне көкпар әдемі түсіріп алады. Қаш-қаш атталса шетке. Тұрла, түсіп қалды. Айналдырып әкет таса. Көкпарды айналдырып әкет тастайсың. Машиналары барып қалмасын. Мәреге тұрма, мәреге, мәреге, мәреге апар, мәреге. Жаяулар абайлаңдар, жаяулар. Ат көзіңнен салма. Таста болды. Есеп, есеп, жинал. Еңкейме, жинал. Бір салып беріп алақ, еңкейме. Еңкейме, еңкейме. Мұхаммед палуан өзінің әкесінің атымен тастады бір. Салым құтты болсын айналайын. Жинал, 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 жастар. Еңкей, 1000 теңге барып аласың, 1000 теңге келіп аласың. Көкпар әлі жерде. Көкпар әлі жерде. Әрекет қыл. Жомарт көкемізден 2000 теңге салымдар келіп түсті. Тойда қайтсын. Көкпар көтерілді. Түсіп қалды ғой көкпар, айналайын. Мына лағыз дода болса, мықтының мықты салады осы жерден. Көкпар көтерілді, көкпар көтерілді. Отыра бер енді. Көкпарда Ақниет палуан тартып жатыр. Ермахан көкеміздің баласы Ақниет тартып жатыр ау деймін. Бәсе жаққа жақындағанда тоқтатыңдар аттарыңды. Көкпар түсіп қалды, ай әттеген ай. Осыны көкпар десе болады. Жас үлкен үлкен көкелер болса келіңіздер ме, той төріндегі бір тілек айтып кетіңіздер. Бұл көкпар берудегі негізгі мақсат осы үлкендердің батасын алу. Бұл палуандар ары бері шауа береді, үлкендерге батасын берсін. Көкпарды жұлып алды, қай балуан болса да қазір айтамыз. Ей, түсіп қалды көкпар. Мына мәшек абайлаңдар, аттарыңды абайлаңдар. Ат салғанда дұрыстап салыңдар, жігіттер, көлденең түсіп алма. Аттың басын ұстама, жібер. Біреудің бейнетін күйдіресің, аттың басын ұстама. Екі мың жеті, 2008, 2009 арасында жас балдар. Үлкендер көтеріп жүрмеңдер бекерге. Үш бар салым қалды жас балдарға. Кейін жаппай бастаймыз. Көкпар мәселе қарай, жақындап қалса қайттар артқа, атты тоқтатып алып артқа қайт. Мың теңгенің бар баласы, мың теңгенің кел баласы дегенбіз. Арғы мәреге кеткен жоқ, көкпар түсіп қалды. Көкпар түсіп қалды жерге. Нағыз бұда көкпар не алатын қолғын осы. Шоңмайды ғой. Соны айттым ғой, шоңсай. Нағызым болдым. Қайда кеткен ау? Темір нәлі аман ғой. Көкпар көтерілді, арғы мәреге айдайсыз. Қайсың болса да арғы мәреге айда, жоғары мәреге. Төменгі мәреге айдайсыз, арғы мәреге. Мына дәу ағат па? Көкпар түсіп қалды, сөйлеп көтеріп апарып, арғы мәреге апар, қай-қайсың болса да. Міне көкпар, осыны көкпар десе болады. Түсіп қалды көкпар. Арғы мәреге айда, арғы мәреге. Атын тоқтатып алып, арғы мәреге айда. Тойхананың аты алтын күрең атты сайгүлікпен Өмір палуан басып кетті жерден. Апарды. Дәңгіл түсті. Ай, бері қарай айда енді 1000 теңгеге Өмір. Бері қарай әрекет қыл, салым кейін ала бересің. Қолай берем десе бір тесте. Баруын тойхананың атыменен Өмір палуан апарып тастады. Қайтуына қайтамыз. Мына бір үшті аттылы адамдар кетті ғой, осыларға бердір. Кішкентайларға. Ержан таға. Таға. Ақшыл емес. Эй, таста. Кім? Келуін Кәрім ағамыздың, Найман Кәрім ағамыздың атымен Нұрдос палуан тастады айналайын. Нұрдоске салыңдар. Нұрдос палуан ауылға еді не? Бағыс, Байбағыстан Нұрдос палуан тастады келін Найман Кәрім көкеміздің атыменен. Бұл жерде енді Кәрім екеу болғаннан кейін айтайын. Сабырдан сен қай жылғын дедің сен? 2006 ба, болмайды саған. Сен палуан болып қаласың дәу. Айдай бер, айдай бер, айдай бер. Көкпар көтеріліп кетті. Бар, жабылды жігіттер. Жантөре палуан тақымда кетті көкпар. Осы көкпардың әдемі тартқан жерлерін, жұлып алған жерлерін, палуанның атын анықтап, интернет желісіне салатын боламыз. Ат құлады, болды, болдырамыз. Жоқ, жоқ, жоқ. Болмай ма? Ол емес, ол емес. Басқа адам ба құлаған? Сөрден со ары-бері апар басып. Жеміс ағаларың, Ғани Ғазы көкелерің қарап жүреді. Жақсылап тәртіп бұзбай шабыңдар жігіттер. Балада сәдемлеп жақсылап түсіре бер. Қазақстанның небір жұлдыз болған палуандары осы көкпарды көрсін, тамашаласын. Зыр ет бар, зыр ет бар, қайтады көкпардан әлде қайда мықты осы көкпар. Мықтының мықтысы шабады бұл көкпарда. Өмір басты. Көкпарды Өмір палуан басып жүр, ары бері ойнады. Рекламасын жасады, ай, түсіп қалды айналайын. Ерте мақтап қойды ғой. Бақторында ішіне құрып мініп. Көкпар 11-де жатыр. Сол жерден сол мәреге апарып таста, қайсысын болса да. Осыдан кейін тағы бір пар атаймыз, одан кейін жаппай бастаймыз. Мына дәу палуандар күтіп қалмасын енді. Дәу палуандардың одан да қызық болады. Енді нағыз тоқшы болсын. Камера дромен аура басыңдар ма? Бір дрон. Ана атты швенді жігіттер, атты швенді. Жанынан барып тоқтатсай. Қаш, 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 қаш. Таса. Тоқта, тоқта. Сен қай жылғысың? Тоқта, Еңкейме, еңкейме, еңкейме енді. Кім? Тассайдан келген Жанболат палуан баруын тастады. Баруы не? Сауын құтты болсын. Құтжаш, Бақтиярдың аты. Бақтияр апаның аты. Бақтияр, тоқта, сен қай жылысың? Оңайлы саған. Біз не айтып отырмыз бағана? 2006-дан ары қарай деп отырмыз. Тәртіп бұзбасындар. Оған жақта әкең айтып отыр, берме деп отыр. Әкеңнің өзі айтып отыр. Қазір шабасыңдар ғой бір жастар шапсын да. Сен дәу палуансың ғой, сен енді тойға барып жарап қойған палуансың ғой. Жәке! Жастарға тағы бір атаймыз, одан кейін жаппай бастаймыз. Палуан, бері қарай басып келген палуан, Жәкенің баласы. Маған ренжіме, ана жақта әкеңнің өзі қолын былғап отыр, берме деп отыр. Түсіндің ба? 2005-те шаппасын, айтып отыр, жас балдар шапсын деп. Шабайын ба? Апарып таста. Апарып таста, ана көкпарды, мәреге апарып тастаңдар. Сөрге тастасайшы болды, інім, уақыт алмайды. Сөрге тастай сал болды. Сөрден еңкейді саламыз болды. Жинал, жинал сөрге. Жинал. Еңкей, 1000 теңге барып аласың, 1000 теңге келіп аласың. 2006, 2007, 2008. Жастар, бір пар салым қалып болды, қалың жаппай бастаймыз одан кейін. Әлі көкпар көтерілді. Маған Ақсудан құй, көкпар жауап. Батарейка дедім ба? Зарядка. Әке, туған жерін қой маған. Болып тұра берсін. Серік ағай біраз жыл істесін. Тастамайдан да істесін. Сен ағам ғой. Палуандар әрекет қылсаңдар, үлкен палуандар естімей қалды демеңдер, қазір жаппай бастаймыз көкпарды. Қаншада келдіңдер? Шөгенде ма? Сүйектен әкеліп, маған қайсы ол Бақтияр ма? Бұл жерде түсінбей қалып жүрмеңдер, жігіттер, палуандар. Ана үлкен той көкпарда шауып жүрген балдар араласпайсыңдар. Біз ана жаппай деп жатқанымыз осы әр апта сайын келіп шауып жүрген жасөспірім балдардың көкпары. Сондықтан да үлкен палуандар араласпаңдар. Мынау адам қартайғанда бала сияқты болып қалады деп бір-екі шалдарға болады енді. Оны да ескертіп қояды. Бақтияр көкемдерге болады. Иә. Онда да бір салым. Бұл көкемдердің осы атты үстінде жүргеніне қуану керек. Ескінің палуаны Бейсенбай палуанға да болады. Бір рет салғанға. Үлкен тойбақтарға жарап қалған палуандар мерден салмайсыздар. Оны тағы айтып кетейік. Апта сайын осы жерде шауып жүрген жас балдардың көкпары бұл. Бұл жас балдардың өзін қазір екіге бөлдік. 2006, 2007, 2008 қылып. Сол бері басып қойды, қайсысын болса да ертерек басып қойды тез-тез. Басталды бәйге көкпарым, шабандоз деген атың бар. Сап бәрін палуан, сап бәрін. Кім мықты палуан, кім қара. Анықтап берер Көкпар көтеріп келе жатыр. Міне әдем көрініс. Қандай әдем көрініс? Тартысып келе жатыр. Торыламан аттың басын. Жақындап болдың, болды. Есеп, болды. Тоқтат, тоқтат, болды. Жігіттер жаппай атаймыз қазір. Тоқтаңдар, мынау салымды беріп алайық. Қай палуан? Кім аты? Бағлан, палуан баруын тастады, айналайын. Кімнің аты Бағлан? Мұхаммед Әгіздің атыменен тастады. Сен баруын тастадың ба? Қайтуын сен тастадың, а? Қайтуын атақты Жорабек палуанның інісі тастады. Айнан салым құтты болсын. Кел, жиналыңдар, жаппай атайын жігіттер. Мына 10 тойға шауып жүрген балдар шаппаңдар. Азиз. Тайгөктерменен жақында бол. Тайгөктерден құтылды. Рахмет. Осыдан рахмет. Жігіттер жиналыңдар. Жаппай атаймыз енді. Көкпар қайда? Жеңісте, жеңісте. Жәке. Болды ма, жаппай атай береміз ба? Болды. Кел, жүгір екеу. Жиналдар. Жинал, жинал, тастаңыз енді. Еңкей. Ал шап енді ойнап көріп, 1000 теңгені барып аласың, 1000 теңге келіп аласың. Салым көп, Құдай қаласа кешке дейін шабамыз. Ендігі аттарға көкпар алатын адам болса, шартаққа келіп кеткендер, ол да дайындап отырады. Ендігі аттарға көкпар алатындар болса, осы тай көкпарды алатындар. Жүгерін сама, біреуді айналдырма, жетектеме, кешке дейін салған салым болдырма қоям. Жерде, жерде. Жерде түспеңдер, түстіңдер ма? Көкпар жерде қалды. Болды, болды. Ойнақ күн шауыландар күн көкпарды салым көп, Құдай қаласа. Баруы 1000 теңге, қайтуы 1000 теңге деген жақсы шауыландар. Бекболат ақсақалдың немересі Нұрдәулет палуан арғымарен басып кетті. Түсті ғой ана. Түсті, түсті. Міне жеке дара келді. Таста. Естіме қалды демеңдер, жігіттер. Жаппай көкпар ары қарай, бері қарай жастар басып келсін. Бері қарай 2006-тан жоғарыдағылар басып келсін бері қарай. Үлкендер әрекет қылмаймын. Жинал. Еңкей 1000 теңге барып аласың. 1000 теңге бері қарай жастар келіп аласың. Әрекет қыл. Кел, қай палуан? Атын айтсайшы. Бағлан палуан өзінің әкесінің атымен тастады айналайын. Шау бер Бағлан. Ары қарай жаппай, бері қарай 2006-тан жоғарыдан басып келсін, жігіттер. Бұл жас балдарды көтерейік. Егерде біраз палуандар ендігі той көкпарға жарап қалдыңдар, Құдай қаласа. Өздерінен кейінгі әңгімелерін көтеріңдер. Сондықтан бері қарай 2006-дан жоғары қарай жас балдар басып кетсін көкпарды. Үлкендер басып кетсе бермеймін салым. Көкпар жерде шетте қалды көкпар. Нұрдәулет сен армары ғой? Барон Нұрдәулет палуан, Бекболат ақсақалдың немересі тастады. Ермек ақсақалдың атымен тастады. Самат. Көкпар әлі жерде жатыр. Тағы әшейін айта салдым екен, сұрашы. Әшейін айта салдыңыз ба не жаңағы? Көкпар көтерілді. Көкпар Ермек көкеміздің атыменен осы жерден Бекболат ақсақалдың немересі Нұрдәулет палуанның тақымында кетті көкпар. Міне әдемі көрініс, дәл осы көріністі интернетке саламыз. Атты бір тоқтатып айдасай. Бер енді қамшыны. Evet, көкпарды ат қойды. Көкпарды Нұрдәулеттің тақымынан Нұрғали палуан тартып ақ қойды. Екеуі келісті ау дейді. Бер қамшыны. Міне, міне көкпар. Біреуге тәтті тұрғын айдынақ, біреуге әші шындық шырайдырақ, адам кейде ұмытады жақсылықты, жақсылығыңды ұмытпайды Құдай болады дейді. Бір-біріне жақсылық жасап, бір-біріне құрмет көрсетіп, кешке дейін ойнап күліп шауып алыңдар бүгін көкпарды. Бір қолдың саласындай, бір кісінің баласындай ат салысып осы Сарыағаш ауданының көкпарын дамытатын сендер. Көкпарда Өмір палуан басып келатыр, міне. Бер қамшы. Өмір палуан отырысы бөлек қой. Әне, таста. Әне, есім шелек қойды. Жиналды, жиналды, жинал, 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 ата жіберем, жиналды тез. Кел, Өмір палуан. Кім аты? Талғат көкеміздің атымен келуін Өмір палуан тастады айналайын. Бүгінгі тойдың екінші салымы. Жинал, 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 жинал. Екей, 1000 теңге бар боласың, 1000 теңге кел боласың. Бағыстан келген Жақсылық көкеміздің атымен баласы Рамазан палуан тастады. Бай Бағыстан келген палуан айналайын. Бұларға рахмет, сол Бағыстан келіп шауып жатыр. Азаматқа тамшы сап, бабам тапқан бұлық бар. Азаматқа қыз беріп, алаулатқан бұлық бар. Қосар қоймызғаны көкпаршылардың, шабандоздардың делебесі қоссын. Жетектемеңдер атта. Өзі бейнетін күйдірмеңдер. Машинаға жақындағанда көкпар сәл тоқтатыңдар. Біреудің бұйымы. Машинаға жақындамасын, палуандар машинаға жақындамасын. Ат шаршап қалды. Көкпарды жұлып алды. Нұрдәулет палуан ау деймін. Үлкен біреу ғой. Біреуге беріп жатыр ғой. Қазақ ел ерліктерін дастан әні бірлік еткен қорғаны. Хей, бірде жер oldu ғой. Еңбегі бар ана баланың. Обязательно. Бекасыл палуан, әрекет қыл шердің. Тағы да бір әрекет қыл, Бекасыл. +1 деп қойсаң. Сенің еңбегің бар. Тақымыңа басып алып жүрдің біраз көкпарды. Оны да бағалаймыз қазір. Ат жетектемеңдер. Мынаны қазір келген екен деп отырсың бұған. Еңбегі бар ғой. Иә, иә. Көкпар әлі арғы мәреге түскен жоқ, келмеді көкпар. Су жоқ па? Бар ма? Беріңізші. Бар ма деп сұрамайды екен олар. Су жоқ па деп. Жұмат көкеміздің баласы Олжас палуан. Барсай жабылса әрекет қылсай. Бер тайық, сәл мінейші. Zor болмады ғой. Тартыс зор ғой. Кешегі аптадағы жиналған ат елу деді. Екі есе бар ғой. Кешегі аптадан гөрі екі есе ат болып тұр ғой қазір. Осылай қызытып шапсаңдар салымды көтереміз қазір. Осы үшінші айналым қазір. Екі айналым. Бір екі салымға көтеріп қоямыз. 2000 бар, 2000 қайтып оқып қойды. Вот сонда, а? Жұбат, 2000 бар, 2000 қайтып ойды. Мынау үй салып қараңғыға дейін шамалы. 2000 былайша бұяқтан бере береміз де, 2000 бар. Көкпар түсіп қалды. Ай, әттеген ай. Осы жерден мықтының мықты апарып салады. Дәл сол салымды апарып тастаған балаға 2000 теңге салым атады. Әрекет қылып палуан. Дәл сол жерде көтеріп басып апарып тастаған палуан 2000 теңгені аласың. Салымды көтерді, әрекет қыл енді. Осы салымды апарып тастаған палуан есіме қалып демеңдер. 2000 теңгені апарып саласың. Ауырса кетіп қалды ғой. Не бар? Сегізінші класстан бастап мен жалғастым. Ұнамайды. Аттан түсті. Бір екі мәрте құлады, бір екі мәрте таяқ жеді, көкпардың астына. Палуан тақымда кетті, қай палуан екен қазір айлығын айтамыз. Осы салымды апарып тастаған палуанға 2000 теңге салым атағанбыз. Өтіп кетті әттеген ай. Ана жабысып отыр ғой. Ай, пуля беріп кетті Дәулет. Ол баспармақ шығып кетті бе. Түсті ме көкпар? Иә, сал. Бері қарай кішкентайлар келеді деп. Бері қарай жастар, жастар. Бекасыл палуан кел, шағына бір қолды жіберіп қояйық. Бекасыл палуан кел. Жаңа көкпарды алып кел, тақымды басып жүрдік те, енді бір бағалап қояйық, кел. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Қай палуан мынау? Жаман қатты келіп жатыр ғой, ә? Не деген қатты келіп жатыр? Таста! Бол, тоқта, тұрайын. Міне. Аты кім? Чони палуан кім аты? Азиз тәтесінің атымен келуін Чони палуан тастады айналайын. Анаған 2000 теңге береміз. Ағына. Әз өзінің қалтасына беретін шығар. Жердің бәрі 1000 теңге қой. Ерзат аға. Аяқта жүр ғой, аяқта. Бірақ жетпей қалды деді оған. Олжас, кел берге. За, Бекасыл палуан кәні? Сен ба? Ба. Ағына, аты кім? Әде 2000 теңге бересің. Байбақстан деген Нұрлан палуан. Ағымареге 2000 теңге дегенбіз, міне. Нұрлан, 2000 теңге. Кім аты? Талғаттың аты, Байбақстан. Байбақстан Талғат көкеміздің атыменен, Әскер деген атыменен Нұрлан палуан тастады айналайын. Салым құтты болсын. Қазағым пейілі кең жомарт халық, думанын шарықтатқан көк баршауы. Жүрегі қай қазақтың жарылмаған, шыққанда шабандоздың дода жарып. Жүрегі қай қазақтың жарылмаған, шыққанда шабандоздың дода жарып. Сәйгүлікті баптағын, сүрінбесін аттарың, елге сыйлап той думан, қайнай бер қайна көкпарым. Қазақтың той төресі көкпарым, көкпар берсең аямағым төк бәрін. Елің сенің тамашаңа марқайсың, ат бегілер баптап кетті аттарын. Елің сенің тамашаңа марқайсың, ат бегілер баптап кетті аттарын. Сәйгүлікті баптағын, сүрінбесін аттарың, елге сыйлап той думан, қайнай бер қайна көкпарым. Қазақтың қазақтығын білдіретін, атағын абыройын көтеретін, бабалардан қалған бұл асыл мұра. Көкпарға не бар дейсің тең келетін, бабалардан қалған бұл асыл мұра. Көкпарға не бар дейсің тең келетін. Сәйгүлікті баптағын, сүрінбесін аттарың, елге сыйлап той думан, қайнай бер қайна көкпарым. Алыңдар қариялар баталарын, қолдасын ақ жүректі ағаларым. Тарта бер әкеңнен де аяма деп, қайрайды шабандозды аталарым. Тарта бер әкеңнен де аяма деп, қайрайды шабандозды аталарым. Сәйгүлікті баптағын, сүрінбесін аттарың, елге сыйлап той думан, қайнай бер қайна көкпарым. Сәйгүлікті баптағын, сүрінбесін аттарың, елге сыйлап той думан, қайнай бер қайна көкпарым. Елге сыйлап той думан, қайнай бер қайна көкпарым. Бісміллә мұсылманның бастау әні, атыменен Алланың. Қазақ елі ерліктердің дастан әні, бірлік еткен қорғаны. Ұлтымыздың жау жүректей қасқалары, азаттық еді арманы. Енді міне ел болдың асқаралы, арайланды таңдарың. Көтер көкке туыңды, ала желі айбыныңды таныт. Қиындықтың бәрін ұмытса екен қайғы-мұңды халық. Жаратқан қылсын еліме ай күнімді жарық. Бар әлем алдында алашордық қән өзіңді танып. Қазағыма әнмен шашу арнағасын, жыр етейін ел үшін. Қыран құстай биігіңде самғағасын, тарылмайды келісім. Бабалардың өсиетін жалғағасын, кеңейеді өрісім. Тектіліктің символысың, сен ғанасың, қазақ елі мен үшін. Көтер көкке туыңды, ала желі айбыныңды таныт. Қиындықтың бәрін ұмытса екен қайғы-мұңды халық. Жаратқан қылсын еліме ай күнімді жарық. Бар әлем алдында алашордық қән өзіңді танып. алдында Алаш жұрты қағазыңды танып. Өтір палуан, біліп мақсатыңа жетеріңді, мәртебең қайта көкке көтерілді. Үйіңнен алтын деп таппағандар, білмейді өзің алтын екеніңді. Палуан туралап айда. Алла деп қане атқа мін, бас салды бәйгі көкпарым. Шабандоз деген атың бар, шап бәрің палуан, шап бәрің. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана. Тақымды тасып мәреге, турала палуан, турала. Жұртымның туған бағы үшін, ұлтымның туған қамы үшін, әр қазақ менің айбыным, әр қазақ менің арысым. Қолыңда тізгін қамшың, бойыңда жігер намысың. Қазанат мінген қазақтың танысын әлем, танысын. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана. Тақымды тасып мәреге, турала палуан, турала. Қайнай бер палуан, қайнай бер, тоғызға салсаң тойлай бер. Тізгіндеп тіктеп салдаған, серкеге қолды сайлай бер. Мәпкімдап алды тақымды, мәреге тура айдай бер. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана. Тақымды тасып мәреге, турала палуан, турала. Ежелден ақ Құдай берген құтқан ат, ер жігіттің серігі бол, жауын жерге шыққан ат. Жолаушыны жалғыз жүріп, ақ түтекте адасқан, аш қасқырлар арасынан аман алып шыққан ат, аман алып шыққан ат. Сондықтан да ей бозбала, ат баптаудан шет қалма, сын өзіңді тартысқа түс, өн бойыңда от барда. Ару әйел азаматтың атын көпке танытса, ер жігіттің аты шығар тұлпарымен көкпарда, тұлпарымен көкпарда. Қан сонарда қалған жігіт, қанжығасын майлаған, құтылғаттан құтылмаған 62 айламан. Қыз дауылдан өткен кезде Ат түбірі оятып, қаншама ару төсегінде жата алмай аунаған, жата алмай аунаған. Тойла, тойла, қазағым ау, бәйгеге қос ат баптап, оу ақындар жыр оқыңдар, ат туралы таппақтап. Ей жасұлан елін сүйген, қай қиырда жүрсең де, қазағымның туын ұстап, ат үстінде асқақтат, ат үстінде асқақтат. Ей жасұлан елін сүйген, қай қиырда жүрсең де, қазағымның туын ұстап, ат үстінде асқақтат, ат үстінде асқақтат. Қазағым ау, бәйгеге қос ат баптап, оу ақындар жыр оқыңдар, ат туралы таппақтап. Ей жасұлан елін сүйген, қай қиырда жүрсең де, қазағымның туын ұстап, ат үстінде асқақтат, ат үстінде асқақтат. Ей жасұлан елін сүйген, қай қиырда жүрсең де, қазағымның туын ұстап, ат үстінде асқақтат, ат үстінде асқақтат. Тіктелсе тәнің көгілген, додаға түспей басылмас, бойдағы қаның жүгірген. Ей, бойдағы қаның жүгірген. Ей, сақадай сай боп ақтаңнан, көзінде ойнап от жанған, айтқанын қылмай дәлелдеп, қайтқан ба жігіт көкпардан. Қайтқан ба жігіт көкпардан. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтай қарып атын қысқан, тоқтаяғы батылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Еселеп салым сал тойып, сөзімен ісі бір деген, мақтауды тыңда марқайып. Ей, мақтауға әркез болайық. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтай қарып атын қысқан, оқтаяғы батылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Шапқан көкпар көкпар ма? Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан тер ағызбай, шапқан көкпар көкпар ма? Шоқтай қарып атын қысқан, оқтаяғы батылмастан, шаппай далып алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма? Шапқан көкпар көкпар ма? Көкпар белгілі болады, одан кейін ары қарай шауып жүреміз көкпарда. Бәрін ашты мына жігіттер, бәрін ашты. Ей, бәрін ашты, атта тұрған. Қаш, қаш, Михаил. Таса, міне палуан. Болды, екі емендер көкпар белгілейміз. Атың кім? Қуаныш. Қуаныш палуан, аты кімдікі? Бекболат Ақсақал. Бекболат Ақсақалдың атымен келуін Қуаныш палуан тастады міне. Таза тақыммен келді, молодец. Жаңа Темірхан қайда? Қайымт әкеміздің баласы Темірхан қайда? Көкпар белгілі болады, көкпарды әкелші бер сәл. Бұл неге әкеліп тастап қой? Темірхан қайда? Темірхан сен ба? Бата беретін үлкендер бір кісі бар ма? Кім бар? Келіңіздер үлкендер. Әдемдерді көке, ана аттылып тұрған көкелер келсеңіздерші, біреуіңден көкпар отқан балаға бата берсеңізші. Келін көке. Кішкене балаға бір батаңызды берің. Палуан айналайын. Бүгінгі бүлдіршін ертең кім болатынын кім білсін дейді. Бір кішкене балаға бата берің. Баланың аты кім? Баланың аты кім? Темірхан. Ал Темірхан балам. Әумин десең мінік ата, дари берсең Қыдыр ата. Осы сияқты, біз сияқты шалдар болып, көпті жиып, той беріп, әрдайым ойнап келіп жүріңдер. Әумин, Аллаху акбар. Ата! Микрофон алып кетіп қалған. Ай, рахмет. Ал, 2000 теңгені барып аласың, 2000 теңгені келіп аласың. Көкпар Темірхан палуан тақымда кетті міне. Әне. Темірхан палуанның тақымында кетті көкпар. Бұл жәке, соны тастай жіберің. Міне. Сақтан бері қарай басып келетіндер, жігіттер қайтуы бар, 2000 теңге әрекет қыл. Болды, сол жерден бері қарай басып келіңдер, қайтсын болса да. 2000 теңгені барып аласың, 2000-ді келіп аласың дегенбіз. Көкпар Баруын Хамит жәкеміздің баласы Темірхан палуан апарып тастайды, қайтуын әзір айтамыз. Таста. Болды. Болады. Музыка. Музыка өшір. Бақторменен. Салды бақторменен. О, тойхананың аты Бақтор аты Сәбіртін. Көке атыңыз кім? Аманбек. Аманбек көкеміз. Мен жаңағы айттым ғой, шалдар мен балдарға болады деп. Бұрынғы ескінің палуаны міне. Жинал, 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 2000-ді барып аласың, 2000 келіп аласың, әрекет қыл палуан. Келуін тойхананың аты Бақтор атты Сайгүлікпен Аманбек палуан тастаса, баруын Хамит жәкеміздің баласы Темірхан палуан тастады. Міне алдарында келеді Темірхан палуан. Ендігі атта көкпар керек. Көтеріліп кетті көкпар. Амалбек палуан қайда? Келсін, мына шарбаққа шақырып тұр Амалбек палуан. Ана машина сындырып кетті, айтайын. Машинаға абайласаңыздаршы, машинаға. Палуандар, мына шеттегі машинаға абайласаңдаршы. Бағана бір айтып жатырмыз ғой. Машинаның жанына барғанда көкпар таста, болмаса бері қарай шық шетке тартпай. Көкпарда, көкпарда барады. Машинаға егер қылыңдар. Машинаға егер қылыңдар. Айқайлап айтып қойсай. Онша-мұнша машинаның егелерді машиналерді қарап-қарап тұрыңыздар, енді бұл атты тоқтата алмай қалады кейде. Мың теңге бар, мың теңге бер. Бұлар кейінсін да тағы. 2000 атап қойдық қой. Мача палуанның тақымына кетті. Атақты Бекболат ақсақалдың немересі лақап аты Мача палуанның тақымына кетті көкпар айналайын. Қамшыны береді. Сабыр Марат, мына тойдың иесі Ержан ағаны шақырып жатыр, мәке келіңізші бері қарай. Ергенде ана атты кімді шақырады? Өзіңіз айтың, ініңіз ғой. Шақырады, шақырды, шешеңің абысымен шақыр. Шақыр. Айт анаға не? Шешеңің абысымен берсесін деп жатыр. Шақыр ана не? Су бар ма? Сабыр Марат, сізді шақырып жатыр мына Ержан ағаңыз. Тойдың егесі Ержан ағаңыз шақырып жатыр. Ана Амалбек палуанды алып келсін деп отыр. Бері қарай шаппа қақпаңызшы. Машинаға әкеге істемейді, ат қой, атта правила жоқ. Мал ғой, мал ғой. Олар бәріміздің машинамыздан өңін менікін де қиратып кеткен. Өзіңіз ініңіз ғой, түсіндіріп айтыңыз. Айтам ғой шешең. Ешқандай ақымыз жоқ. Көкпар ол рас та ол. Машина беріп қоймауымыз керек қой. Оны шетке апарып айтын да. Ол шетке апарып айтын да енді. Барса деді. Ереге өзіңіз барыңыз да. Келіп жатыр ғой ана. Менен берге ерем жоқ та. Жоқ, көкпарды әкетеді. Көкпарды мынау әкетеді. Жаңа 2000-ді алдыңыз ғой, а? Алды, шабандоз өзі салып алды ғой, салымды. Бір ақша алды. Ержан ана қыздыр қой, Көкпар арғы мәреге түскен жоқ әлі. Кермеде жүр көкпар. Музыканы көтеріп қой, әдемілеп музыканы. Көкпар палуандардың делегесі қостырып шабыңдар. Maça кім аты? Тентек торы атты сайгүлікпен Бекболат ақсақалдың немересі Мача палуан тастады. Салымың құтты болсын. Төртеу алып қалды ғой. Өгіз өзін атаймыз. 5000 бару, серге қайту болады. Ана машинаға абайлаңдар, бұл соқа үйір болды да палуандар, а? Şöyle жетектеп шығарып жібермесін, қайсысын болса да. Біреудің машинасы тағы сындырады жаңа. Машинаға абайлаңдар, шөлге жетектеп шығарып жібермесін, қайсысын болса да. Жаңағы машинаға барды ғой тағы. Машинадан шыққанша жетектеп шығарып жіберуге болады. Тағы біреуге емес, шеше. Нұрсұлтан деген бала қайда? Тайда атпасын деп отыр мына аттың егесі. Ерсұлтан ба? Микрофон тұрсашы. Азайта салшы микрофонды. Азайта алман жоқ қой енді. Жоқ қой. Сонда көкпар жетектеп шығарып жіберіңдерші қайсысын болса да. Екеуі қатып қалды бұл екеуі. Мына беті қызарып кетті ұшынан. Қайттан мінгізді ма, не алмайсың? Қайттан мінгізді. Арқасы қозып жатыр, арқасы. Амалбек палуан көкпар шаппасын берді, болды. Бір салым берді қой, болды. Мына алдарында Собыр Мұрат деген мына қаратта жүрген жігіт, осы көкпардың тәртібіне қарап жүрген жігіт. Федерациядан арнайы белгіленген. Шаппасын деді ме, ол шаппай. Жеке кәсіпкер, іскер азамат деп қойып. Жеке кәсіпкер, іскер азамат, алдыңғы аптада Сарыағаш ауданында үлкен той көкпар берген Азиз Мемельчик бауырымыздың атымен қай палуан? Чони палуан. Чони палуан тастады айналайын. Жинал, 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 жинал. Жинал, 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 жинал. 2000 теңге бауыр баласы, 1000 теңгені келі баласы әрекет қыл палуан. Көрмегенсің мені? Кимаса жауап қат-қат болды. Әрекетіңді қыл палуан. Қазіргі алдыңғы салының келуін Сарыағаш ауданы белгілі кәсіпкер алдыңғы аптада дүркіреп тұрып Сарыағаш ауданының шанын шығарып той көкпар берген Азиз Мемельчик бауырымыздың атымен Шони палуан тастады айналайын. Жақында той көкпар береді бұл жігіт. Той көкпарынан құтылып енді той көкпарды береді. Қай палуан? Атты қоспа, атты қоспа, Амалбек палуан. Тартпа, Амалбек палуан. Сүйреп барады ма? Тартып алды анау. Қайсы анау? Жаңа ішіп алыңыз. Қоймайды екен ол. Қызықтырып жатыр ғой енді ол кісі да. Бұл Амалбек деген ескінің палуаны осы балдар шынысында тартып қызықтырып жатыр оны. Иә. Иә. Көкпар Жалғас палуан тақымында тастады ма? Жалғас палуан ба? Бұйырған кетпейді, жүгірген жетпейді дейді. Осы жерден Жалғас палуан басып кеткен еді. Оны ардагер Есінің палуаны Амалбек палуан тартып алған еді жұлып. Намысқа тырысып қайтадан барып алып Жалғастың өзі тастады мінекей баруын. Ой, палуан, міне палуан, нағыз палуан. Алдарында келе жатыр. Қолын көтеріп қой, Жалғас. Әне. Кел салыңды ал. Мына дроннан жаңа екеуінің несін алуға болмайды, ә? Кім ат Жалғас? Руын айтпа. Марат Мырзаның атыменен баруын Жалғас палуан тастады, салын берді 1000 теңге. Мына. Таста! Түсті. Еңкейме, еңкейме, жігіттер жиналсын. Әрекет қылма, жиналсын. Келуін Дәулет палуан. Кімнің аты Дәулет? Өзінің атымен Дәулет палуан. Алдыңғы апта көкпар берген жігіт бұл. Жиналма, жиналма, жинал. Қайтуды бір салым бер 1000 теңге. Содан ақырын атайсыңдар. Бірақ салым ғой. Қайтуды берсең де. Анау дайындап берсін. Бару 5 теңге, қайту 1 теңге болады. Ката 1000 теңге берсеңші. Осыдан кейін ақырын атай деген жігіттер, мынау ақырының алды. Есіме қалдым демеңдер, ақырының алды. Осыдан кейін ақырын атаймыз. Қанып мұндайда жүлдеңді алдай күннің алдына жаратқан баланы сақтай көрсең, тұлпарды да тұяқтан қалдыра көрме. Айқайла, тайпайла, думанда, той тойла. Ат аттарыңды тартып дайындап қойыңдар, есіме қалдым демеңдер, ақырының алды мынау келе жатқан. Осыдан кейін мына Ержан аталарына сөз кезегін береміз, одан кейін ақырын атаймыз жігіттер. Жорабектің інісі. Жорабек палуанның інісі Тассайдан келген Жанболат палуан. Жанболат палуан айналайын. Жақсылықтан келген, Жақсылық ағамыздың баласы Байбақстан келген Рамазан палуан баруын тастады. Салым құтты болсын. Келуін атақты Жорабек палуанның інісі Жанболат палуан тастады. Ақырының алды болды мынау. Жігіттер, еңкеймеңдер. Ержан таға кел. 5000 теңге. Мына көкпар шауып жатқан балдарыңызға бір батаңызды берің, тойдың егесі бір тілек айтың. Одан кейін ақырын атаймыз. Арғы мәредегілер бәрі бері келіңдер жігіттер, ақырын атаймыз. Бару қайтуын жаппай қылып атаймыз. Қайтуына бірақ жастар болсын бері қарай, 2006-тан жоғарылар. Бәрін бере беремін. Айналдыру жоқты, жетектеу жоқты, ақыры деп тағы да күйіп жүрмесін. Жетектеу жоқ, айналдыру жоқ. Жаппай атай береміз. Ақыры екен деп күйіп неғып жүрмесін, болды атты. Жаппай атаймыз ба? Жәке, жаппай қыласың ба? Екі жақты да жаппай қыласаң, сол сауық ғой. Қазеке, Ғани қазы, бері қарай қайтуына да жаппай қыламыз ба, жастар болсын ба? Жаппай қыла бересің. Жаппай ма? Қой, жастар ма? Болды. Жаппай ма? Жігіттер, есіме қалдым демеңдер, баруында қайтуында жаппай атаймыз. Қазір еңкеймей тұрыңдар. Мына Ержан аталарына сөз кезегін берейік, одан кейін ақырын атаймыз. Құрметті мынау көкпаршылар қауым, мына көкпарға келген Көкпарға келген балдарым, інілерім, бауырларым. Мына көкпар Құдай қаласа барлықтарына жұғысты бола берсін, Құдай қаласа. Дендерің сау болып, аттарың ешқашан сүрінбестен, аман есен шауып, Құдай қаласа аман есен үйге тарқай беріңдер. Ал, жинал, жинал, Жәке. Жігіттер, мынау ақыр екен, болдырып жібереді демеңдер. Тоқта, тоқта, атаған деп тастайық. Ақыры болып қалды, жетектеп шығарып жүрмеңдер. Келгенде тиын кел, көкпарды әкел. Көкпарды әкел, көкпарды әкел, бері қарай атаған жоқ қыз әлі. Өкпемеш па? Баруды, қайтуды жаппай шаптырамыз, жетектеу жоқ, шылауына тартпаймыз. Таза қылып шауып алыңдар жігіттер. Жиналдар, жиналдар, Жәкеме қараймыз, не дейді сол болады. Жәке не қыламыз? Еңкей, бір серкені барып аласың, 5000 теңгені келіп аласың, әрекет қыл палуан. Бір серкені барып аласың, 5000 теңге ақшаны келіп аласың. Бүгінгі көкпардың ақыры, өгіз өлді салымы, чемпиондарды қазір атаймыз. Осы жерде салған чемпионды интернетте жақсылап тұрып саламыз. Тартқанды да саламыз, жақсылап түсіріп алыңдар. Көкпар көтеріліп келмеде кетіп бара жатыр, қайсы палуан екен бірер сәттен кейін анықтайтын боламыз. Бүгінгі көкпардың чемпиондарын анықтаймыз. Әрекет қыл, қайсысын болса да қорықпай тарт. Бекасына көкпар көтеріліп кетті төменгі мәреге. Бір серкені барып аласың, 5000 теңгені келіп аласың деген әрекет қылыңдар палуандар. Дәңгәл. Түсті ма? Дәңгәл, дәңгәл. Түсті. Қайтуы 5000 теңге. Әрекет қыл. Бағуан, белгілі кәсіпкер Нұртуған бауырымыздың атымен Нұрғасқан палуан тастап деген хабарлар келіп жатыр бүгінгі көкпардың ақырын. Нұрғасқан атты Сайгүлікті қай палуан тастады? Палуанды айтып кетсе кім тастады? Барun Нұртуған бауырымыздың Нұрғасқан атты Сайгүлігіне бір палуан тастады. Қазір келгеннен кейін анығын айтамыз. Баруы 5 серке, қайтуы 5000 теңге деп атағанбыз. Бүгінгі тойдың ақыры өгіз өлді салымы. Бірер сәттен кейін чемпиондарды атаймыз қазір. Бағана бұлар бәріне бір нысан беріп шықты. Ендігі атты тағы да келді, кішкене балдар. Ендігі атты тағы беремін салым. Жаңа төреш кім еді, сода келіп жатыр. Иә, иә. Жеңіп Жеңіс палуанның тақымында көкпар. Жеңіс палуанның тақымында көкпар. Атты бір тоқтатып алыңыз теке. Ауысты. Бәшеге абай болыңыздар енді. Evet, міне көкпар шаңды шығарып жүрген. Набетте тағы, набетке тағы. Мықтының мықты салады бос жерде. Міне ардагер палуандардың тоқтат, тоқтат, болды, тоқтат. Болды, есеп, мұзған өшір. Болды. Болды, болды, көкпар тоқтат. Атты тұрғызып жібер ана бала палуанды. Атты дұрыс салмады негізі. Мына құлаған баланы тұрғызып мінгізіп жіберме сатқа. Мінді ма? Кел, басқан бала, басып барып құлаған бала қаны, кел, келсін болды. Дауысы шықты ма құлаған баланың? Болды. Құдай сақтасын, ештеңе алмайды. Алып кел. Басып барып құлаған палуан қайсы келсін? Есеп. Кел. Мына ардагер палуандарға мың рахмет. Қызықтырып жүр. Кел. О, иісі-иісі атақты палуан боласың. Кел. Жорабек палуанның ісі бұл да? Тастайдан келген атың кім? Байбақстан келген Ерғали ақсақалдың немересі Нұрлан палуан келуін тастады мына. Барун Байбақстан келген Ермұхан палуан Нұртуған мырзаның атымен бір серкеге тастады, серкеңді алып кет. Бүгінгі тойымыздың чемпиондары Бақстан келген палуандар болды мінекей. Рахмет, тойда қайтсын. Ендігі апта тойға келіңдер тағы да. Барлықтарыңыз қайтыңдар. Баруын да, қайтуын да Байбақстың палуандары алып кетті бүгінгі тойдың ақырын.